Хабарымызды жалғастырамыз. Өңірімізде жыл басынан 678 өрт оқиғасы орын алып, 113 миллион теңгенің материалдық шығынын келтірген. Осының салдарынан 44 адам қаза тапса, соның ішінде 6-ы балалар. Ал соңғы аптада 10-ға жоқ өрт оқиғасы орын алды деп мәлімдеді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Құтқарушылар тілсіз жау көбіне жеке секторда орын алады деп отыр. Сондай апаттың бірі жақында облыс орталығындағы жұмысшы кентінде тіркелді. Өрт екі бірдей бүлдіршіннің өмірін жалмап кетті. Ата-ананың қарауынсыз қалған балалар сіріңкемен ойнаған. Өрттен ағалы қарындасты бала қаза тапты. Осындай оқиға былтырғы жылда орын алған еді. Сондықтан балаларды үйде қараусыз қалдырмау керек. Сондай-ақ облыс аудандарындағы жағдайда көңіл көншітерлік емес. Айталық Ақжар мен Ғабит Мүсірепов ауданында орналасқан үйлерде өрт баспана иелерінің өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауынан туындаған. Облыста соңғы кездері қайғылы оқиғалардың жиілеп кетуіне байланысты құтқарушылар қарапайым өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтауын ескертеді. Әсіресе газ баллонын орнату кезінде абай болған жөн. Егер де үйдің ішінде газдың иісін сезсеңіздер, газ баллонын тексеру үшін сіреңке мен электр құрылғыларын жарықты қоспағандарыңыз жөн. Мұндай жағдай орын алса, дереу бірден баспанадағы адамдарды сыртқа шығарып, дереу апаттық құтқару қызметі мамандарын шақырған абзал. Сондай-ақ жақында қаладағы астық қабылдау элеваторы ТНС экспорт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде технологиялық үрдістің бұзылуынан астық кептіру орнында өрт шықты. Жалпы құтқарушылар газ баллонын орнату мен пеш жағу кезінде аса сақ болу басты қағиданың бірі деп отыр. Сақтансаң сақтармын деген сөз бекерге айтылмаса керек. Бақсадоқасов Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.